Мен Six Seven, сендерге барам мен. Кім мені шақырған, айтыңдар тез. Қазір мені шақырған қыздарға мен барамын. Мені бір екі қыз шақырған сияқты. Қазір мен бара жатырмын. Ха-ха-ха. Сол үшін мен. Ха-ха, ұйықтап қалдым. Сәлем, ма? достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз үйдеміз. Ләйсан, Айлин, барлығы үйде. Иә, Айлин, иә? Не ойнап жатсыңдар? Айлин мен Ләйсан карта ойнап жатыр. Бүгін үйде, міне. Мына жақта карталарды істеп жатыр. Ләйсан, кән? Вау, күшті домик істепті Ләйсан. Карталарын ойнап жатсыңдар ма? Күшті. Мә, маған жұмысқа бару керек еді, Айлин. Бүгін садикке бармады, иә. Сол үйде отырмыз. Достар, біздің видеоларды көріп жатсыңдар ма? Біз күшті видеолар салдық қой. Бізді қолдап кетіңіздер. Мынау монстр дубайский шоколад салдық. Тез тез кіріп, просмотрларды көбейтіп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар, иә? Иә. Ал Six Seven шақырайықшы. Six Seven'ді? Иә. Ләйсан? Six Seven'ді шақырайық дейді ғой, Айлин. Шақырмаймыз, иә? Six Seven не істемекшісің? Six Seven шақырайықшы, Six Seven. Six Seven кезден күшті болады, маған қызық болады. Қызық болады. Алдында біз Six Seven'ді шақырған едік қой үйге. Келмеді ғой ол. А, звондады, иә? Достар, сіздер сол видеоны көрдіңіздер ма? Six Seven'ді шақырған кездегі. Мен одан қорқамын. Қорқам? Ойбай. Қорықпа, неге қорқасың? Мама біледі, Six Seven шақырсам, күшті болады ғой. Доктор давай, мама, Six Seven шақырып, Six Seven доктор қылып шақырайық та. Six Seven'ді доктор қылып? Six Seven доктор емес қой ол. Ол анандай шығар, ол қорқынышты бала ғой, ол қалай істейді? Білесің бе? Ол Six Seven қалай істейді ол өзі? Six Seven. Ойбай. 6 мен 7. 6 мен 7. Иә. Қой, шақырмаңдар. Е, мен кеттім, жұмысқа барып келемін онда. Отырасыңдар ғой тыныш, жарай ма? Ладно, жұмысқа барып келейін. Ләйсан, Айлин қарайды саған. Все, кеттім. Кеттім мен жұмысқа. Сен не істесең болады екен? Мама жоқ па үйде, көріп келейікші. Мама жоқ қой, Ләйсан. Енді кеттік. Басқа комнатаны көрейік. Иә. Мама жоқ екен ғой, Ләйсан, бұл жақта да. Басқа комнатаны көрейікші, қайда іздеп көрейік. Шақырайықшы. Шақырып көрейік. Мама только бізге шақырмас еді ғой. Шақырып көрейікші, мамаға айтпай. Шақырмаймыз. Шақырып көрейік та. Six, seven, ten, six, seven, ten, six, seven, ten. Ләйсан, ешкім келмей жатыр ғой, иә? Онда ойнай салайықшы. Иә. Ләйсан, бұл ұтып болды ғой, Six Seven келетін. Six Seven күте тұрайық, Six Seven келетін шығар. Қазір біз ойнай тұрамыз, ойнай тұрайық. Мені біреу шақырды ма? Six Seven деп шақырды ғой мені біреулер. Мен естідім. Кім шақырды мені Six Seven деп? Мен Six Sevenмін. Мен Six Seven. Сендерге барам мен. Кім мені шақырған, айтыңдар тез. Six Seven доктормын мен. Білесіңдер ма? Мен злоймын. Мені біреулер шақырды дейді ғой, сендер білесіңдер ма кім мені шақырғанын? Осы үйде біреулер шақырыпты мені. Мен Six Sevenмін. Қазір мені шақырған қыздарға мен барамын. Мені бір екі қыз шақырған сияқты. Қазір мен бара жатырмын. Ха-ха-ха. Ешкім жоқ па екен үйлерінде? Мені сендер шақырсаңдар, мені кімде кім six seven, six seven деп шақырса, мен солардың үйлеріне барам. Осы жақта біреулер шақырды ма мені? Six seven, six seven деген қыздардың дауыстарын естідім ғой мен. Мына үйде біреулер бар сияқты ғой. Дауыстар осы үйден шыға жатыр. Үйлеріне кірейін. Ешкім жоқ екен ғой. Үйге кім кірді? Ана шешем келді ма? Шешем кеп қалған шығар, көріп келші. Көріп көрейікші. Мына үйдің қыздары мені шақырған. Мені іздеп жүрген сияқты. Ары бері, ары бері іздеп жүр. Үйге біреу кіріп кетті деп қояды. Мені көріп қоймасын. Қазір кіреміз. Мынаға тығылып қалайық. Не істеп жатыр екен? Кімнің дауысы шығып жатыр? Үйге біреу келген сияқты ғой, иә? Іздеп жүр ма аналар? Біреу кірген сияқты ғой. Иә, сендер ма six seven шақырған? Six seven, six seven деген сендер ма? А, екеуің. Отырып алып, мамалары жоқ кезде пайдаланып мені шақырған ғой мына six seven, six seven деп. Менімен ойнапсыңдар сендер. Неге шақырасыңдар мені, а? Не үшін шақырасыңдар? Ләйсән ғой сығар, сақ, сығар, сахар деген. Шақыр дедің ба сен? Мә? Кім шақырды? Тез айтыңдар. Кім шақыр деді? Мен. Неге сен шақырасыңдар, а? Сендер білесіңдер ма мен қандай жаман екенімді, six seven'ді? Білмейміз. Сен мені шақырдың ба? Аа. Мен білесіңдер ма? Мен просто six seven емеспін. Мен доктор six sevenмін. Білесіңдер ма ондайды? Көргенсіңдер ма? Енді көріп тұрсыңдар. Қазір мамаларың жоқ екенін пайдаланып, мен сендерге укол саламын. Қайсыңа бірінші саламыз, а? Маған да. Маған да. Сонда бұлар мамалары жоқ екен пайдаланып мені шақырған ба? Сендер мамаларың кеткенін біліп мені шақырдыңдар ма? А? Не үшін шақырасыңдар? Мұны просто ойыншық. Не үшін шақырасыңдар мені? А? Сендер білесіңдер ма, мен мамаларыңа звондағанымда алдында мені шақырғандарыңда Иә, білемін. сендердің үйлеріңді білем дедім. Сендердің үйлеріңе келем дедім. Ха, менімен ойнапсыңдар сендер. Қашып құтыла алмайсыңдар сендер бәрібір. Ха, қанша тығылсаңдар да бүгін сенде екеуің менікісіңдер. Ха-ха-ха. Менімен ойнапсыңдар. Мен просто six seven емеспін. Мен бүгін доктор six sevenмін. Сендер менімен ойнаған екенсіңдер. Қазір сендердің біреуіне укол салам. Ха-ха-ха. Тез шығыңдар. Екеуің тез шығыңдар. 1, 2, 3. Шық. Е, қашпаңдар. Неге шақырасыңдар сендер мені? А? Не үшін шақырасыңдар сендер мені? Қазір мен сендерге бір условия қоям. Жоқ. Сендер екеуің отырасыңдар. Жоқ. Тез отыр аха. Аха. Сендер мені ұмытуларың керек, білесіңдер ма? Сендерге мен укол салам, а сендер мені ұмытасыңдар, білесіңдер ма? Жоқ. Ұмытасыңдар. Мәңгілікке мені ойламайтындай болып кетесіңдер. Қазір дайындалыңдар. Мен қазір екеуіне мына үлкен уколды саламын. Сол кезде сендер мені мәңгілікке ұмытып кететін боласыңдар. Мені вообще естеріңе түсіре алмай қаласыңдар. Менің кім екенімді білмей қаласыңдар сендер. Менің мамам кім? Так, мынау көп сөйлейтін қыздан бастайын ба? Қайсынан бастайын, а? Маған, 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 маған. Қазір. Сендер Six Seven деген жаман екенін білесіңдер ма? Маған, маған, Six маған. Seven деген ол злой. Маған, маған, маған. Six Seven білесіңдер ма сендер историясын? Six Seven деген ол бір злой қыз бала болған. Ол бала мынандай сендер сияқты қыздарды түнде түстеріне кірген. Ұйықтап жатқан кезінде сөйтіп түстеріне кіріп, сол қыздарды дуалап алған. Ал ол қыздар сол Six Seven-ға сеніп, үйлерінен қашып кететін болған, білесіңдер ма? Жоқ. Six Seven деген злой. Енді оны шақырасыңдар ма? Жоқ. Шақырасыңдар ма мені енді? Жоқ. Әйтпесем, мен сендердің де ұйықтап жатқан кезде түстеріңе кіріп, сендерді дуалап алып кетем. Түсіндер ма? Сендер мені ұмытуларың керексіңдер. Сендер мені ұмытуларың керексіңдер. Түсіндер ма? Сендер екеуің. Қайсынан бастайын? Тез келіңдер. Бері кел тез. Маған. Сен ұстап алайын. Сендер де мені ұмытуларың керек. Six Seven. Маған сөйтіп сапсың. Отыр! Бері кел. Мында кел тез. Сендер мені ұмытуларың қажетсіңдер. Мамаларың келмей тұрғанда мен сендерді мәңгілікке ұмыттырып жіберемін. Алин! Кет аяққа! Көрдің ба? Менің уколым қандай ұйықтатады. Маған мынандай сапсың. Отыр тез! Қазір. Енді бұл қызды оятамыз. Тұр тез! Тұр тез! Тұр! Сіз кімсіз? Сен мені танисың ба? Жоқ, танымаймын. Көрдіңдер ма, мені ұмытып кетті. Сен Six Seven танисың ба? Танымаймын. Көрдіңдер ма, мен уколым қандай сиқырлы. Енді сені бері кел. Есігімді неге алыпсыз? Сен мені ұмытып кеттің. Бұл мені ұмытқан жоқ әлі. Сол үшін мен ұйықтап қалды. Көрдіңдер ма? Ләйсан! Ұйықтап қалды. Ха-ха-ха. Енді бұл да ұмытады. Қазір сен ұмытқан сияқты бұл да мені ұмытатын болады. Кет ары. Сен мені танисың ба? Иә. Мен кіммін? Танымаймын. Точно? Иә. Мен Six Seven екенін білесіңдер ма? Жоқ. Точно? Мен бұларды мәңгілікке естерінен шығарып жібердім. Сен кімсің? А? Кімсің? Сендер мені ұмыттыңдар. Мені енді шақырмаңдар, түсіндер ма? Сен кімсің? Кеттім.